Не бұл? Тұра. Алтыннан. Не бұл? Білмеймін ғой, шығып кетті. Скорыйды осыны алуға шақырдыңыз ба? Иә. Мен қорқамын ғой, шешем мен. Мынау не мынау? Ой, сен де қорқамын ғой, сені сияқты. Жоқ, мақта. Система салмаған ғой. А? Система Жоқ, салмаған. осыған балан скорый шақырдыңыз, мынаны алып тастауға? Енді мен астында ғой. Жоқ, өзіңіз алып тастай салсаңыз болмай ма оны? Мен қалай қорқамын ғой, шешем. Жоқ, мынау қорқынышсыз нәрсе ма осы? Ой, сен де. Уколдың орны ғой, şimdi уколдың орны мақта болып кеткен ғой. Мақтамен не ғой, şimdi мақта болып кеткен, бағана салған. Сарабек, Орал. Сарабек? Енді сәге. Не қорқамын ғой, ана не шеше, жынсың бе, інім. Неше күн болды арақ ішкен? Ана жерінде укол салғанда мақта. 2 күн арақ іштім дейсіз ба? 2 күн арақ Соны ішуге тастауға. қорықпайсыз да, мынаны алуға қорқасыз сосын ба? Медицина. Ой, сен, медицинадан қорқамын ғой. Мен жоқ. Скорый шақыруға не себеп болды? Мен десе осы шақырдым, басқа ешқандай шақырмадым. Ешқандай себеп жоқ. Скорый сонда мынаны алдыру үшін шақырдыңыз ғой сіз сонда. Бұны кім қойып кетті? Айтыңызшы. Алма деді ма? Укол салды ма, не істеді? Алма деп айтты ма сізге? Алма, ертең больницаға барасыз көрсе бұны. Жоқ, сізге больницаға барасыз, барып алдыр деп айтқан жоқ па олар? Бізге Сіз келесіз. айтты ма? Қайда келесіз деді? Скорый. Сізге келесіз деді? Скорый ма? Үйде жатайын, шақырып жата берсеңші. Прикол деген осы, короче. 1 сағат. Мына Бұны 1 сағат іздедік біз тағы да, короче. Мұнда, мұнда, мұняқа, мұняқа деп шаршатты бізді, короче. 1 сағат іздедік осыны. Просто мен қорқып отырмын алуға. Шынымен қорқып отырмын. Шынымен қорқып отырмын. Сол мақтаны алуға болады шақырған.